халықтың емес әзірге қарымның ғамы. Сайланғандарына саналы сағат өтсе де, Алматы облысы Қарасай ауданына қарасты ауыл әкімдері өз жеңістерін ұлан асыр банкет жасап атап өтті. Жеңіс тойына жергілікті шенеуніктер мен қалалық мәслихаттың депутаттары қатысты. Асабалар кезектесіп сөз сөйлеп, жасаншылар жаңадан сайланған әкімдердің көңілін көтерумен айналысты. Жалпы Қарасай ауданы бойынша 15 ауылдық округтен сайлауға 44 үміткер қатысқан. Солардың ішіндегі 12 кандидат әкім креслосына қайта жайғасты. Тек осы ауданға қарасты 3 ауылдық округтің әкімі ауысты. Солардың бірі Хизат Молдыбаев Рамазан айында аузы берік болса да, басқа әкімдерді құттықтау үшін банкетке келген. Отырған банкетте отырған кісілер. Енді ол кісілерге тілеуімді айтып, рахметімді айтып, алда да күн бар ғой, жақсы күндер. Алла берсе. Ал Қайрат Күлімбаев тәжірибелі әкім. Ол осы сайлауға дейін Таусамал ауылдық округін 3 жыл басқарған. Сол ауылдың әкімі болып тағы да 4 жылға сайланды. Кандидаттар арасындағы тартыста өз жеңісіне нық сенімді болғанын айтады. Батамызды алып, ауыл ақсақалдарымен кездесіп, өз қуанышымды бірге бөлісем. Ең біріншіден өзіміз семьямыз, отбасымыз, сондықтан тума туыстарымыз ары қарай халықпен бірге осы ары қарай жұмыс істейміз деп ойлаймын. Ауылдардағы қарапайым халық бүгін әкімдер сайлауынан бейхабар болып шықты. Өзгермейді. Осыдан 20 жыл бұрын әкім бар болған, қазіргі әкім сол бәрі, ешбір нәрсе өзгермейді. Саясаттың басы тұрса, астына келген кезде ұрақ жоқ болып кетеді ғой. Бабка работаю, ухожу к Козловке, сол так что. Не знаю. Недакимов? Недакимов. Ну ладно, ребят. Қарасай ауданындағы әкімдер сайлауы бар жоғы 40 минутқа созылды. Сайланған әкімдер тамыздың 10-нан бастап жұмысқа кіріседі. Барлығы дерлік халық қамшын қызмет етеміз деп жарыса тост көтеріп жатыр. Алайда астатөк банкеттің қай қаражатқа кімнің есебінен жайылғаны белгісіз болып қала берді.